Мне предлагают: давай на территории Турции сделай теракт деп айтқан. Тебе дайындать жилет, все приготовит. Давай ночные клубы, населенный пункт есть, курдтар, чисто курды живут, поселоктар. Туда заехать, расстрелять курдтар всех. Для чего? Ну, от видеообращения істейміз, типа ИГИЛдің атынан. Сен осындай ваххабист, террористсің болып кеттің деп аналарым, тумаларым бас тартады. Бұл құстарды күнде дейтін өзімнен түскі асымнан қалған нандарды жинап, мен күнде осылай шығып сеуіп, осы күнім дейтін осында осы көгершіндерді асыраумен өтіп жатыр да. Ойлайсың енді, кейде қиялдайсың ғой, мен құс болып осылай ұшып жүрсем ғой деп. Енді бостандығы бар, өз еркісі бар. Бақыт дейтін басқа жерден іздейміз, бақытты боламыз, андай боламыз деп. Бақыт деген ол ата анаңның қасында, бақыт деген ол балаларының ойнап күліп жатқаны. Бақыт, бүткіл қуаныштың бәрі анау забордың ар жағында өтіп жатыр ғой. Бүткіл өмірдің қызығы, бүткіл қуаныш, бүткіл самый такой моменттардың бәрі сонда болып жатыр ғой. Әлімжан Тұрманов Ақтөбе облысының тумасы. Мешітке барып жүріп имамдарға ұйымаған. Есесіне интернеттегі шатақ уағызшыларды тыңдап, соларға табынған. Сириядағы содырларға қосылу үшін жалған құжат жасап, елден қашты. Сол әрекет үшін 8 жылға қапасқа қамалды. Діни білімімізді арттыруымыз керек деген сондай неде болды да, ұғымда, не ұғым дегенде не ниетте болды да солай. Саид Бурятский дегендердегі сондай кісілердің нелерін, лекцияларын, там Абу Омар Сацистелинский, Ахмед Мединский, Надыр Абу Хаулет дегендер, солардың нелерін тыңдап тыңдап, сол кісілердің несін тыңдап жүрді, сөйтіп жүрді да. Сосын сол кісінің, сондай кісілерге еліктеп кеттік та. Видеоларды қараймыз ғой сол Сирия мен нені, Ирак туралы. Сонда көрсетіп отқаны мешітті жарып жібереді және немесе хиджабтағы әйел адамдарды ұрып атады, я болмаса өлтіріп атады, кішкентай балдармен тұрады, қан қан несімен. Приезжайте все, говорю, шәһид боламыз дейді да, болды. Бара салып өле салу ма, мақсат сол ма? Шәһид боламыз, исламға көмектесеміз, мұсылмандар жар сондай суета и ба и мына границаға келген кезде смутаның бәрін, бүткіл нелердің, фитнаның бәріне көзің ашылып атады, бәрін түсініп отырасың уже, че қалай болып жатқанын. И андай болады, состояние болып жатқанда жапан далада қалып қойған адам болады ғой. Әлеуметтік желіде Саид Бурятский, Абу Омар Саситлинский, Ахмад Мединский, Надир Абу Халид лақап атымен танылған псевдо уағызшылардың бәрі Дағыстаннан шыққан. Имарат Кавказ халықаралық террорлық ұйымының идеологиялық сүрлеуінен өтіп шыңдалған. Интернет арқылы кер тартпа, қоғамға қауіпті радикалды идеологияны насихаттайды. Намазды күпірлік пен мұсылмандықты ажырататын өлшем деп бағамдайды. Бұлар өздерін қолдамағандарға тәкбір шығарған қылмыскерлер. Саид Бурятский, Ахмад Мединский, Надир Абу Халид лаңкестердің сапында жүріп мерт болды. Ал Абу Омар Саситлицкийге Ресей Федерациясы халықаралық іздеу жариялады. Саид Бурятскийдің дискілері, уағыздары, тарих сабақтары, көбінесе джихад туралы. Солар келіп бізге белең алып бастады сол кезде. Ол кісінің айтуы бойынша негізі хронология кестеге қарайтын болсақ, дәл сол кезге келіп тұр. Адамдардың жаппай дінге бет бұруы. Арабша сөйлейтін адамдар бізге бәрі таңсық болды. Солардың бәрі қызық болды. Арабша сөйлейтін адамның барлығы не деп ойладық біз? Сапалы ақпарат береді деп ойлады барлығы. Ең бірінші себеп адамдардың діни сауатсыздығында деп білемін мен негізгі. Ең бірінші үлкен себебі осы. Адамдардың діни сауатсыздығы. Екіншіден бізде көбіне мына тарихшы жігіттер айтып жатады, Адамдардың өзінің түп тамырымен бізде кесіліп қалған ғой енді, не жоқ, байланыс жоқ, түп тамырымен кесіліп қалғасын, дәстүрмен, ғұрыппен байланыс болмай қалғасын деп те айтып жатады. Ол да бір себеп болуы мүмкін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өз кезінде айтып кеткен, бөлінгенді бөрі жейді деп. Тура мағынасымен айтатын болса, расында да қасқыр бөлінген қойды жейді дейді. Қасқырдың мағынасы шайтан, а бөлінген қой деп қарапайым халықта айтқан. Бөлінген адам өзі өз-өзіне қалай зиян келтіріп жатқанын байқамай қалады. Және көпшілікке зиян келтіріп жатқанын байқамай қалады. Әлемдерді қарап отырмыз ғой, қандай жағдайлар болып жатқанын. Бір жерлерде соғыс болып жатады, бір жерлерде билікке талас-тартыстар болып жатады. Бір мемлекетте бірнеше мазхаб орныққаннан кейін, қарапайым халыққа өте қиын болып жатыр, қайсы дұрыс, қайсы бұрыс жерлерін. Бізде Құдайға шүкір, елімізден ежелден бері осы сунниттік бағыттағы ахлю сүнна уәл жамағаттың ішіне Абу Ханифа мазхабын ұстануымыз, ол негізінен үлкен Алла тағаланың бізге берген нығметі. Сириядағы Аль-Каидаң не, Ауғанстандағы Аль-Каидаң не, Сириядағы ИГИЛ не, Ауғанстандағы ИГИЛ не, бәрі бір ғой. Бәрі бір көзқараста. Бәрі бір әмірдің, әмірлерінің несімен, үкіммен соғысып жатқан адамдар да. Мен солай ұштым да Стамбулға ұшып бардым. Дагестан намазхандары. Все, күтіп алды. Сен паспорт где? Я говорю, менде, говорю. Она говорит, паспортың жыртып таста да, иди қайтадан ғұсыл, полностью жуын дейді да, қайтадан ислам қабылда дейді да. Ты кафир дейді да маған. Паспортқа қол қойдың дейді, тем самым сол жақтың заңына бас идің дейді. И сол кезде мен де шыдай алмай оны ұрамын. Салафизм, ваххабизм деген нәрсе агрессияны көп, яғни агрессияны көп насихаттайтын идеология. Агрессия, кәпір деп айту. Такфирге шығару деген не ол? Пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам мұсылмандардың территориялық құқығын, өзінің отбасылық құқығын қамтамасыз етпеді. Не деді? Бір мұсылманға бір мұсылманның ары, қаны арам деді. Ал осы адамды такфирге шығару, оның ары мен қанын өзіне халал етіп алу ғой такфирдің негізгі мақсаты. Мұсылманды өлтіру ғой, былайша айтқанда. Ақылкратияны айттым, тобырдың жоғары қарай көтерілуі болды. Қарапайым сержантты генерал болып сала бермейміз ғой. Оның өзінің өтетін бір жолдары болады, өткелдері болады, тәжірибесі болады деген сияқты. Қаупі не болды? Бүлікке ұласты, біріншіден. Бүлікке ұласты. Ең желкеншісі адамдар бір-бірімен амандаспай қойды, адамдар бір-бірінің сәлемін алмай қойды, бір-біріне такфир шығарды, анау кәпір деді, анау бедағатшық деді, барлығы. Асыры діншілдер дейміз ғой. Енді дінге бет бұрған кезде мынаны ұмытпауымыз керек. Кейбір жастарда мына эмоциялы дейміз ғой, сезім беру арқылы қиял, өзі адам қиялдап келеді. Сондай бір шариғатпен жүргісі келетін. Шариғат дегеніміз не? Шариғат деп айналып келген ол заң. Ол діннің заңында мынаны істесең харам болады, мынаны істесең халал болады деген сияқты. Харам деген тыйым, а халал деген ол рұқсат етілген нәрсе. Қазір көшеде білесіздер, діни қызмет, діни бірлестіктер заңға сәйкес көшеде насихат бұрынғыдай жүрмейді. Насихат қайда жүреді? Насихат бұл интернетте. Интернеттегі псевдоуағызшылардың жалған ұранына сеніп, сол бүлікке ерген Әлімжан Сирияның территориясына кіріп үлгермеген. Бүліктің ортасына жетпей, айналасындағы шибөрілермен ерегіскен, төбелескен. Сөйтіп жүріп күшті құрылымдардың қолына түсті. Лекторлардың лекциялары әлі ютубта нелерде бар. Әлі шақырып жатыр. Под предлогом садақа шақырып жатыр. Под предлогом знание деп шақырып жатыр. Ойлайсың да, соны балаларым қалай? Мен жоқ та қазір. Менің жолым басып біте ме екен деген ой да, сондай не да. Мен өзім мойындап отырмын, осы істеген қателігімді, осы істеген қателігімді түсініп, өзімді қылмыскер санаймын. Білім алыңдар, сұраңдар осыны лучше деймін да. Лучше 10 раз спросить, сұрап алып, один раз істеп тастағандарың жақсы да. Мен один раз услышал, бірақ қанша рет сүрініп, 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 сүрініп келіп, айналып келген кезде мен жерден ақиқат тауып жатырмын да. Осыны істемеуге өтінемін да, айтамын жастарға ше. Әлімжан қолына қару алып соғысқа қатыспады, бірақ лаңкестерді қолдағаны соғысты дегенмен тең екенін түрмеде түсінді. Азаттығын беру арқылы ақиқатты тапты. Енді өзгелердің де өзі секілді шалыс қадам жасамағанын қалайды. Бұл жолда кейінгі жастар үшін өмірімен де, өнегесімен де үлгі болуға дайын.